бір қыз жазыпты, аға дейді, біз теңіздің жағасында тұрамыз, самал Ақтау болар мен. Соны теңіз жағасын мен түсінбедім дейді, мана дейді, төртінші бізде микрорайон деген бар, соған барып дейді, мен жігітім бар еді дейді, сол жігітмен кезіп, екеуміз келдік те дейді, теңіздің жағасында бір 15 деген жазу бар үй тұр екен, сол үйге барып, біз сосын соған суға шомылдық, бұл не болады дейді да. Қарашы мына, тұрған Құран тұнып тұрған. Төрт деген Ниса сүресі ғой, ана некенің неп тұр. 15 деген сол арын, сол тазалансын, ол деген бұл тағдырынан болашағына жақсы ұрпақ өсіруге беріп тұрған сол екеуіне жоба ғой. Осындайлар көп көретті, бірақ сен оны айта алмайсың, өйткені бізге ұлсатпын, оны тылсымның құпиясын аша берме, жүректе қарсылық оятады деген. Анау ішінде жүрегіндегі шайтан несіп қойса, оған қарама қарсы басқа бұрып жібереді да. Көрдің ба, ана еркекпен арасында бір нені салып жібереді, теріс көрсетеді, оны біреумен сүйісіп жатыр, біреумен неғып жатыр деп көрсетеді да, сосын анау қазір көп солай ойлайды да. Енді біреулер тағы жазады, қара мынандай жағдай болып жатыр, бұны да халық білу керек. Бір енді ашық жазатындар бар, мен дейді күйеуімнің бір жолдасы бар еді, сонымен мен жыныстық қатынасқа түскен жоқпын, ол не болады дейді да. Абай атамызда тұр ғой, көрсең қатын ойнасын, не істер едің, сен де сондайсың деген да. Бұл не, бұл қандай? Қазір біздің әйелдеріміз, біздің қыздарымыз, бүкіл біздің ақпараттарымыздың бәрі кәрі махаббат, ғашықтық, ана Индияның киносы, Түркияның киносы, соның бәрі дұрыс қой, бәрі соған ғашық болып ана еркектерге не қылады да, ол жындық қуат қой, көрдің ба? Сол енді ол бейнеленеді де, ана біреудің жолдасы болып келеді, басқа болып келеді, анауым сол ойнасқа түседі жанымен. Мен кейде сұраймын, көп мен керемет ешқандай ала жіпті аттаған емеспін деген кезде, мен жаймен деп отырып бір айтсам, сонда түсіңде де ешқандай зина жасаған жоқсың ба дегенде қысарып кетеді, көрдің ба? Ол мүмкін емес. Онан енді осыны теріс түсінеді, осыны бір шайтан алдайды да, ана еркекке әйелін көрсетеді біреумен сондай жыныстық қатынасқа түсіп жатқан, болды мен әйелім деген сонымен түскен екен дейді да, осындай сабап, осындай неп жатқан. Бұл неден? Бұл осы атқан біздің діншілердің надандығынан. Түс көруді, жоруды, ата бабаның жауапкершілігін, мен ана немерелерінің түс көретіндер бар да, солар қарап ішінен тіпә тіпә деймін, міне тағдыр бар. Егер де мен аңдып жүрем, егер сол немерелерімді енді балаларым түс көрмейтін болса, онда қауіптене бастаймын, яғни ол бір қақпанға түскен. Сондықтан түсін, мінекей әкеңнің даналығы сол, түсіңді сұрап отқаны, соны тәрбиелегені, енді ақыретке кеткенмен де аяқ астынан сен түсіңе кірген деген ол Алланың алдындағы ол ақиқатқа жалғанған деген сол ғой. Мысалы қазір енді ол ашық неде бар, мына Құранда пайғамбарымыз айтқан, бір малшы болған екен, байдың жалшысы болған, сол жалшысы сол енді азар көрген, бір күні қайтыс болады жалшы, кетеді. Соны бай енді артынан бай өзі өледі. Бай өлгеннен кейін қараса дейді, ана жалшы Ыбырайым пайғамбардың қасында отыр дейді да. Сосын айқайлайды, ол қалай дейді, менде ол жалшы болды, мен бай, мен досақта жатым, ол ана жақта жүр ғой деп айқайлап. сөйтсе Ыбырайым, жоқ, оған Алла тағала осындай жазған өзінің тағдыры деп. Онда дейді, сіз сол жаңа маған дейді ешқандай өзінің туған туысқанынан ешқандай хабар келмей жатыр, қуат келмей жатыр. Сіз неңізші ана жалшыңызды, соны ана жалшысына мен таниды ғой, мен үйіме жіберіңізші дейді. Ол не? Түс көрсетін, түспен көрсетсін, мен балаларым Құран оқысын, маған не берсін деген ғой енді. Сөйтсе Ыбырайым пайғам, жоқ, оған ұлсат жоқ деп айтады дейді, бізге ондай ұлсат бермейді. Енді ондай болса сіз өзіңіз айтыңызшы деп, мен де айта алмаймын депті. Көрдіңіз ба, осының бәрі неден пайда болады? Мысалы біз осы өмірімізде өзіміз түс көрмей бұл өмірден өтеміз, түсті білмей өтеміз. Ертең ақыретке барған кезде біз қалай сонда өзіміз жұрттың түсіне кіреміз? Осылай ойлану керек та. Сен қиналасың, тозақта боласың, басқа жағдай боласың, сонда сен ұрпағыңа біліп тұр, сен ұрпағын көріп тұрасың, алдында тұрған азабын көріп тұрасың, бірақ саған ескертуге, соған неге рұқсат жол жабық? Себебі неге? Сен осы түсті Алланың соны Құранда айтқан, саған шындықты көрсетеді, сен оны қабылдамайсың деген, саған Алладан хабар береді, сен оны тағы мойындамайсың деген, мойынсынбайсың деген. Мінекей осы сол мойынсынбай қай жақтан бастады? Біздің осы ел билігіміздің өзінен басталып жатыр. Ел билігіміздің ішінен қазір сұрайтын болса, халықтан түс көресің ба деп, түсін тексеретін болса, аян көретін болса, кітабы бар ма екен деп, осыдан біз үйректеп халыққа осындай ел басқаруға сондай білімді болсын, міндетті түрде білімді болсын, басқа жағын, бірақ қандай жағдайда болсын, ол өзінің аян кітап жобасы болсын, сонда ғана біз әділеттілікке жетеміз да. Егер де мысалы соттар, анау соттайтын
сотталатын адамның ақ қарасын ажырату үшін егер де алла тағаладан сұрайтын болса, намаз болса, оны түспен көрсетеді оны. Көрдің ба? Түспен қан кім сотта оны көбірек бер деп, немесе оны жазықсыз болды деп. Сол сияқты прокурорлар, сен дейді білім заң жатта болсаң, мен керемет прокурор боласың дейді. Жоқ, қазір түс көретін, аян көретін прокурорлар бар. Міне солар көбін жасынан не болады. Осы милициялардың болсын, осы нелердің ішінде қазақ ішінде тектілер көп. Айынмен біледі, түс көреді, анаған көмектесу керек екен. Бұл жасыз кетейін деп тұр деп. Соны қалай да анау заңды айналдырып өткізуге болады, сауап жасауға тұрсайды. Мінеге адамды құтқаратын сол ғой. Міне Құдаймен сауда деген осы ғой бізде. Енді тағы мен таң қалған біз бейне жақта жұмыс істедік. Енді бейнеуді жақтың осы прокурор соттары көп құтылады енді оның енді. Соттады, айыппұл салды. Бірақ айналып келгенде сол жақта жұмыс істедік. Бір халықтың бір несінде мынандай бар екен. Бекетада түске кіреді екен. Сөйтеді де жаңағы менің ұрпағыма ана құрбандық арна деп. Сосын ана қойын жетектеп алады да базарға келіп айқайлайды екен. Бұл жерде бекет атаның ұрпағы бар ма деп. Кім деп. Мен деп біреу келсе, оның атын да сұрамайды. Ана жібін ұстатады да батаңды бер дейді деп болды. Кете береді. Көрдің ба? Міне қазақтың дәстүрі. Ана мал несін беріп отыр. Міне осындай қазіргі қанды, енді қазір мына осы халықты ел билеуші бәрі енді бұл да енді бір қанағатсыздық, сосын мына жынменен де байланысты ғой. Қазір бәрі жемқорларды пышырлатып ұстап жатыр, не қылып жатыр, қаншама оның ішінде небір осы кәсібін де жақсы меңгергендер бар, жасыз кетіп жатқандар да бар әртүрлі біреудің несімен. Енді осылардың бәрі түс көретін болса, алла тағала оған жібермейді ғой. Көрдің ба? Қате аз жасайды. Қатеде аз жасайды. Мысалы түс көретін болса, аз батады. Мына кеше мына Астанада ұсталғандардың, мына ұсталып соның артынан мына жақтан да фирмадан сотталып жатқандар бар. Соларға ескертіп жатыр біреуіне үр қарашал деп жатыр. Біреуіне солардың өздері айтып жатыр. Я шында, ол 2 ай болған екен бастаған. Сон шымшыр күс көре бастап енді. Көрдің ба? Ал бізге кірсе біз айтар едік қой. Айналайын, мұнан қамғыл. Осындай жағдай болып жатыр деп. Міне қазір міне біз бәрін бір-бірімізді соттап қырып, жа бір-бірімізді осындай түртпектеп, сен анау жаман, сен не деп, сол білімге байланып алып, білімге мақтанып, кәдімгі есек болғанша, онан да бір-бірімізге мына ақиқат деген мән тау деген сол да. Бәріміз сен білім ал, білімді бол. Сен ел басқар. Мейлі сен дінші бол, мейлі сен заңшы бол, мейлі сен мына тілші, мына журналшы бол. Сен айналып келгенде, ақиқатты тану үшін сен сол алдында тұрған оқиғаларды, сол білген неңді сен түспен көре білуің керек те екінші жағын. Сен Құранды оқыдың ба? Егер де Құранның аяттарын сен сол белгілі бір аянын көріп отырмасаң, сен оқыған Құран бәрі ол бәрі ол саған сіңбейді иман болып. Иман деген сол мен басын. Сондықтан қазіргі қалай қандай білмеймін енді. Бұл жерде ел билеушілердің мына осы қоғам болса, білімді қоғамның бұл шамалда болса бір мойынсынып өздерінің тәкаппарлықтарын жеңіп осы ата дәстүрімізге келу керек та. Міне керек жоқ. Сен бізімізде сен намаз оқы деп не қылмайық. Бір бірімізді қолдамаймыз. Сен намаз оқымадың. Сен ананы істемедің деп біздің бәріміз сол айналып келгенде сол істеген нәтижесін түс көре білесің бе деп сұрасақ та. Соны көрдің бе? Соған келсе. Айтпақшы, өткен жаңағы біздің шығармада түсті жордық қой. Сондан деген екі адам хабарласты. Біреу Жаңаөзеннен хабарласты, біреу Қарағанды облысынан бір үлкен адам хабарласты. Жаңағы әйел адам хабарласты Жаңаөзеннен. Түсінде қайнағасын көрген екен. Қайнағасы күлімсіреп 2000 теңгелерді ұсынып тұр екен. Ұсынып ма, алшаш деген сияқты. Бірақ ана жаңағы енді келіні ғой. Ұялдым дейді ауға, алған жоқпын дейді. Соны жорып берсеңіз. Сол бекеріс деген. Бұл жерде былай бізде қазақта қана айтады. Мына иман деген нәрсені, иман деген ол қуат қой, нұр қой. Біз ойлаймыз тікелі Алла бізге бере салады. Алла ондай, Құранда ондай жоқ саған тікелі. Алла бір тұтас тілектерді қабылдаушы деген да. Сен алды артыңнан күзетші қойдың, көрсең пайдасын, көрмесе зиян деген. Яғни біздің күзетшілеріміз әр уақытта келеді да. Енді жаңағы дұрыс қайнағасына Құран бағыштаған, артынан сауап жасаған, енді өліге иман берілді ғой соның. Сол иман болып кірді. Енді иманы тірге берекет дейді, қуат береді. Көрдің ба? 2000 теңгеден қуат қой. Соны алу керек еді да. Алу керек еді. Күні бұнда не жоқ, сол 2000 теңге қуат беріп жатыр, яғни оған берекет беріп жатыр. Ол оның ішінде денсаулық па оған беріп жатқан. Оған басқа қуат, әйтеуір оған беріп жатқан малды қуат. Не? Қайнағасы алмады ғой, не істеу керек ол адамға? Ал кешірім сұрайды да, сұраса береді ғой. Оны өзі мойындау керек, тәубе керек, ешқандай қиындығы жоқ. Құран оқыта салу керек. Болды. Ана өзі онда енді ол көрсетпей-ақ, ол кереді.
Ана Құранды алмадым деген соң, сол мүмкін оған лайық емес шығар, Құран оқы деген шығар. Ондай да ишара болуы мүмкін. Осындайлар көп, мына қарап отсаң енді көп түс жорудың да бір жағына көбісі айтады да, мынау енді түстер көреді, а түсті адамның өзінің қызметіне қарай. Оның мына қоғамдағы орнына қарай. Сосын өзінің мына шариғатына қарай да жорылады да. Көрдің бе? Бір түстің өзі алуан түрлі болады. Көбісі айтады, мен түсімді дұрысқа жорып берші дейді. Ол бұтында шалбар, өзі ана шайтандық бейнемен жүр. Не дейді? Соны дейді, маған дұрысқа жорып бер дейді. Ал енді түсте басқа шығып тұр. Абай бол, мына қылығыңды қоймасаң, құрайсың деп беріп тұр. Көрдің бе? Осындай бұл түс жоруды біз мамандар дайындауымыз керек шынында келгенде. Әр неде өзің мамандары болу керек. Оны бірақ маманды кім үйретеді? Құдай үйретеді. Міне ол қандай адам? 11 жұлдыз күн мен айды көру керек. Сол адам маман мінекей. Мысалы, егер саған Алла Тағала көрсетсе, мен көрдім 11 жұлдыз күн мен айдың сәждесін. Мен көрдім бе? Яғни маған Алла Тағала түсті жоруға рұқсат берген. Рұқсат берген. Қазір енді бұл жерден тағы да қандай не болады? Қандай нәрсе болсын, Алланың өзінің берілген мына белгісімен соған жүгіну керек те. Әр нәрсенің өзінің бір киесінесі болады. Сол түс жорайтын адамдарды қалай дайындаймыз? Оның белгісі болады жаңағы Жүсіп сүресі. Жүсіп жолына жалғану керек. 11 жұлдыз күн мен ай сәждесін көру керек те. Ол ерекше бір хикмет. Оны мен өзім көргенімді түсіндірсем, жұрттың бәрі солай болып кетуі мүмкін. Бірақ кейбіреулері бар, мына айды көрді. Айды көре салып, ой, маған жүрек ашты деген деп, ол түс жорға берілген нәрсе. Мысалы, мен айда болдым, жүрісін көрсетті, ай жерді айналмайды екен, тербеліп жүреді екен, ай екеу екен, құрманың бұтағы болғанша деп, соның мына градусына дейін көрсетті, ол ғылым ғой, қазір айтқан ол ешкім оны сене қоймайды. Менделеев те өзінің жаңағы таблицасын аянмен шығарып тұр ғой. Сол аянмен, енді сол мына жұлдыздың қалай түзілетінін де көрдім, бір қатарға тұратын сондай бір құбылыстарды көрсетті. Мүмкін енді сол жұлдызға апарып көрсеткен шығар, өйткені бір түнде бір қызыл енді қызыл жерді аралап көрдім, жалаң аяқ жүрмін, қой мәсі кимедім ау деп өкініп, таңертең тұрсам аяғым бар күлдіреп қалыпты да, кәдімгі жалаң аяқ жүріп келгендей. Осындай хикметтерді сол аян, осындай енді кез келген ізденген ілімді ізденгеннің ішінде білімді тұрады дейді. Яғни үйретуші Жүсіп сүресінде 82-ші аятта айтылған ілімді іздегеннің ішінде білім тұрады деп. Яғни сол халықтың ішінің арасынан шығады не бір соны. Мысалы, ел білеушілердің арасында түс жорын кім? 11 жұлдыз? Ол өтірік, сен айтылмайсың. 11 жұлдыз күн мен айды, сен сол хикметке жалғаның керек. Айда бол. Осындай мамандар дайырлау керек. Міне, бұл да бір қазіргі тұрған бір істің бірі. Үлкен бір міне білім деген осы ғой. Осындай біз осындай білімін түсті, осындай білімді халыққа арасына таратып, халық көрсетіп болса, ертең терроризм деген мына салафи деген бәрі өзі жоғалып кетеді де. Өйткені анау естіген адам, мейлі салапта болсын, қалапта болсын, түс көрмейтін болса, ол өз бәрі жүрек іздеп ана хикметінен. Өйткені қазір біз Алланың хикметін қалай көруді, білуді, анықтауды соны біз үйретуіміз керек те халық. Қандай нәрсе болсын, сен Алладан жауап аласың. Жаңа Қарағандыдан үлкен адам бір хабарласты, сізге сәлемін жеткізіп жатыр, өйткені сізді таниды екен. Сәлемін айттым, жеткіздім сізге. Жаңағы сол кісі жаңағы түсті, негізі қазақ сол дұрыс, яғни көргенсін, жошы жаңағы Шыңғыс ханның ұлынан тарайды деп айтты. Сол бір сөзінде, екінші сөзінде жаңағы ата жолындағы адамдар көбінесе жан мен аруақты ажырата алмайды деген сияқты айтады. Осы туралы не айтасыз? Енді жалпы ата жолында дейтін болса, ата жолында қазір тіпті Құранды да оқымайтындар көп та. Жан рух деген оны ажырату үшін сол өмірге кіру керек. Енді қарап отсаң, енді осыны қазір жазып жатқандар көп, мына аруақ деген былай, аруақ деген мынандай деп. Бірақ Абай атамыздың айтқан, әр нәрсенің деген өзінің өлшемі болу керек. Өлшем білмесең боқ шығады деген. Енді қазіргі жағдайда мен енді осы өлшемдерін жазбатында, иманның өлшемі қандай, сенімнің өлшемі. Аруақ деген адамына 7 мүшеден тұрады. Тырнақ, саусақ, алақан, білек, шынтақ, қар, иық міне. Осыдан 7 қызыл түсті құм. Егер де ол қоңыр түсті болса, онда тазармаған болады. Оны қызылы ақшыл түске түскен соң, сондықтан пайғамбарларымыздар қолдан бөлініп шығатын қуат қой енді. Сондықтан енді мына жан дегеннің өзін ойлайды да, мынау жан деген бар, Алла Тағала бізге берілетін мына мендік жан. Ол таза жармен байланысты, басқарушы жан. Ол сол ат баланың қырқынан шыққан кезде сол кіреді. Ол меніміз, мендік неміз. Яғни жан кіреді. Жан кіреді. Жан кіргенде ол басқарушы ғой. Бірақ енді сол жан кіретті бізде ол жансыз емес қой, іште жатқан жан енді. Ол қандай жан?
ол мына сол ұрықтың ішіндегі жан ол. Көрдің бе? Сондықтан мына ұрық пен жанды бір дейді, бірақ ол өте әлсіз кәдімгі не сезімдік түрде болады да, жан сезімнен пайда болады. Сезімдік болады да, соның алты түрлі сезім бар біздің денемізде. Сол алты сезімнен алты жанды біз өсіруіміз керек, көбейтуіміз керек. Оған не қосамыз? Оған сол білімді қосамыз. Мінекей, оған сол біздің әрекеттерімізді қосамыз. Сөйтіп-сөйтіп, оған не керек? Енді оған Алла Тағаладан білімсіз табылым, не, нұр. Нұрға біздің ғашықтығымыз сол. Сөйтіп барып жансын, жаның түсі ақ. Енді қара енді. Бүкіл ақ не? Енді қара, ол жанның өзі. Қарасаң, мына тоғыз сипаты бар, енді мен сандық белгілерінде алдында, бұны қаяқтан пайда? Бұның барлық бүкіл біздің осы жанымыз, рухымыз ненің бәрі жаратылыс. Бүкіл әлем адамда тұр да. Міне. Жан ақ. Жердің мысалы жаны ай. Қарасаң, айға байланысты бүкіл мерзімі өтеді. Жерде бүкіл нәрсе сол ай мен ол салқын нұр. Аймен байланысты. Көрдің бе? Енді ұрық қайдан басталды? Ұрық неден басталды? Ал қызыл мен сарының арасында ұрық түстің қызыл мен сарының пайда. Таңертең күн шыққан кезде қызыл болады. Бірінші қызыл шығады. Қызылдың ішінен сары пайда болады. Көрдің бе? Күн қызарып шығады ғой. Сосын қайтадан сарыға айналып кетеді. Біз соның ішінде өмір сүреміз, сарының ішінде. Бүкіл бастапқы нұр сары. Ақтың өзі сонан пайда болады. Өйткені енді айдың енді айды қазір өтеді, ай ағарып толады біз. Сол нұр қаяқтан пайда болады? Мұлам айға шығарып көрсетті, айда 11 шыңқыр бар екен. Үлкен күн соған барды, қасында 3-4 жігіт бар екен. Соң айға барып, қараптым, қаз жұлдызың сәулесі кету керек деп атымды. Бір кезде біз кете бастың жұлдызың сәулесі тұң, ал мен соңыма қарасам кетіп барады, ананың үстінен бұрқырап, әппақ-бап неғып ады. Сонда жан айдан пайда болады екен. Көрдің бе? Жұлдыздың сәулесі түседі. Көрдің бе? Жұлдыздың сәулесі. Енді жұлдыз қаяқтан пайда болады? Жұлдыз жерден пайда болады. Бізден пайда болады. Жұлдыз біздің өніміз ғой жұлдыз. Қазір мына бір әншілер аспандағы жұлдыз. Иә, аспандағы жұлдыз. Жұлдыз ана планеталар емес, жұлдыз планеталар бар. 9 планета. Ал негізгі анау қазір жарық жұлдыздар ғой, қарап тұрсаң, оның несін анықтаған жоқ, оған кіре алмайды, көре алмайды. Сол жұлдыз деген сол жәннат деген сол ғой жұлдыз. Сол жұлдыз адамның өзімізден бізден бөлінеді мінекей. Мына қыс жолы деген бәрі сол енді жұлдыздың сәулесі айға түседі, айдан жан пайда болады. Адамдағы жанның да өзі дәрежесі сондай. Сондай біз ана айналып келгенде сол бәрі сарыдан пайда болып отыр да. Ақ. Енді ақтың біз не қыламыз да, қазір ойлаймын жерге тартылыс күші шәкірімді қабылдама деген. Бір жағы тебет, магнит деген, екінші жағы тартады. Біз жерге тартылыс күші қайықтан пайда болады. Жердің астында мына несі бар, өзегі бар, яғни ядро. Ядроның ортасында жұмыртқа бар, сары. Соның үстінде бастапқы нұр бар. Алла Тағала жердің астына жасырып қойған. Сол бастапқы нұрды енді ақтың қаптап қойған, сосын оның тақа бар. Кәдімгі жұмыртқа бар. Міне, күн енді күн шығарды, жердің астында көрсетті. Үлкен 11 қырлы не бар мына призма. Сол 45 градусқа бұрылған деген. Бұрылған кезде, бүйт бұрылған кезде, ана Бермудский нелерге сонда бір шалыстыратын нәрсе ма, сол жерден не шығады екенді, күн сонан пайда болады екен. Күн сонан қуат алып тұрады жерден. Қарас, жер айналмай, жер теңселіп тұрады, бесік. Айтқан, сен тербеледі деді. Осында бесік болып тұрады екен. Сонда енді қарағанда аққа тартылу деген сөз, жерге тартылыс күшін біз аққа тартыламыз. Ақтың біреуі бар, тебетін ақ. Екінші сипат бар, өзіне тартатын ақ. Үлкен тақырып кені, біз өзі жаңағы... Қалам ғой енді. Жан деген, жанның енді қарасаң, жандың өзінде бізде екі сипат пайда болып тұрды. Біреу өзіне тартады, біреуінші екінші тебет. Енді біздің сонда жанның өзі сыртқы қабы бар, оны біз ар деп атағамыз. Міне, арсауыт дейміз. Ол Алладан беріледі. Сол арсауыты, ол өзінен ешқашан нені жоғалтпай, ол тебетін. Ал ішіміздегі жан, ол бәрін тартады. Өз магнит сияқты. Жан соңынан не қалады. Осындай барлық нәрсе бізді қоқпия сол ақта тұрды. Біз аққа тартыламыз, ақтан тебілеміз. Жан деген енді бұл, енді қарасаң, бұны енді қарасаң, бұны әлемді тұтастай алып қарасаң, жаны ай, мына рухы несі күн, мына жұлдыздар арқылы міне беріліп тұр, әлем солай қозғалып тұр, сонан от пен судың арасынан ағаш шығып жатыр, жел пайда болып жатыр, осылардың бәрі айналып қалғанда тұтастай алған кезде бір оның сыртын Алла баурап тұр, яғни қоршап.
оны айтқанымыз мен адам деген сол. Біз мысалы жұмыртқаның қабы сияқты өрісіміз бар. Соның ішінде осы құбылыстың бәрі біздің ішімізде отыр. Соны шәкәрімізден деген 6 ай деген 10 күн деген. Қараш. Осының құпиясын деген. Сен 6 ай жүріп дейді, мана мал мына тапқаның мен дейді. Ол емес, сосын 10 күн жинеп шанақаның деген мана өлімін келтіреді де. Мен осы құпияны шешіп көрдім де. Сонда адамда 16 қуат пайда болады, көрдің бе? Жандық қуат, малдық қуат қосылған кезде осы 16 болады. Сонда қажы бабамыз басына шырағданнан табылды ғой 16 барыс. Ортасында 4-ті, мына 2 бүркіт, тағы 2 аң не жеп отыр. Арасында бір табақтан аш жеп отыр. Міне осының бәрі сонда біз қазір соған әлі жетіп сол кезінде соның бәрін бұл туралы білімді біліп қойғанда біз қазір мақтанып осы білеміз дегеннің бәрі бұрынғы ата-бабаларымыздың білгенін, көргенін біз енді тек қана осы өзің замандық білімге қарсы түсіндіріп жатырмын. Менім жазып жатқанымды дұрыс мүмкін мен бәрін білем деп айтсам, бұл ақмақтығым да. Ақмақтығым емес, мен онда тоқтағаным мен білуден. Білмейтін. Мен қазір қайта білген сайын білмейтін өмірге кіріп баратын деп ойлаймын да, ойпырма қаншама біз сонша жұртқа қарап, өзіміз қандай біз надан біз деп ең ой келеді да. Себебі не өткені ол неден пайда болады? Қазір әл-фараби бабамыз атамыз айтқан есептерін біз шығарған жоқпыз. Айтқан 9 құмалақтың өзі мына 9 құмалақ дейді да ана. Мысалы соны қазір енді ақпарат түсіп жатыр, қойдың құмалағы қатты кепкен кезде онда ешқандай іс болмайды екен. Соны біздің аталарымыз қалтасына 9 құмалақ салып жүрді екен. Бұны 9 қалам соңғы кезде белгілі бір қарақоттан қорғайды екен да. Қана тіл көзден сақтаймын. А оны да ақпарат түсіміз. Қарақотсың бәрінің бір мәні бар. Енді тағы мынандай не, мына біз зікірде кірген кезде бір көрсетті, бір жалаңаш. Жалаңаш бір тайпа екен, ішінде патшасы бар екен. Алдан етектерін ғана байлап алыпты, қолдарында найза бар дейді. Таң баяғы жабай не ғой. Сосын ана патшаға сіз өзің патшаңыз, мына халқыңыз, мына қауымыңыздың мынандай жалаңаш жүр, ұят емес пе десе, сол патша тұр миығынан күліп танаған. Ой, сендер анау патшаларыңа сәлем айт, сендер де менің қауыма келе жатқан жоқсыңдар ма деп та. Қарасың міне. Бұдан ауыр сөз жоқ қой. Нұрсұлтанға сәлем айт, сендер де осы жабайылыққа келесіңдер ғой деп та. Маған несіне күліп тұрсың деп. Қандай әңгіме көрсетті? Қандай міне сонда ол сөзді ешкім ойлап таба алмайды ғой. Сол тылсымнан келіп тұрған сөз екенін көрініп тұр ғой. Мен ана шалқамнан түстім, мынау не деген бір ғұламалық деді. Енді осындай сөздер түскен кезде енді кімге маминнің бір несін шығарғанда оған түсіп жатыр да енді. А кімді? Бас прокурорға. Білім дейді. Біліктілікке емес дейді, ақылға саяды. Соны есіңнен шығарма деп тұр. Сана қазір жұрттың бәрі бас прокуратураға. Бас прокурорға, соған не түсіп тұрды? Білім, біліктілікке емес, ақылға саяды деп. Мен соны біраз ойландым. Не деген мынау ғұламасың ғой. Қарап отсаң сондай ғұламалық сөздер шығады. Ал оны соны шығарып тұрған аққуымыз өзі білмейтін екен. Мен тек не қыламын оны? Жүрегім қабылдайды. Сосын ойпырма. Енді шында егер де оны ақылы жетесі бар адам ананы оқыса шалқасынан түседі ғой. Бұл адамның ойлап тапқан сөз емес. Сонда біздің бабаларымыздың даналығы ғой бұның бәрі шығып жатқан. Қандай бабаларымыз біздің дана болған, ал кейбір сөздерді естігенде мақтамен бауыздап тұрған кезде сонда қалай сонда біз ойлаймыз сонда әруақ сөйлемейді деген, Құдай бізге не айтты деп. Сонда неге сөздің біз құнын түсінбейміз? Сөздің үнісі мен оның бәрі айналып келгенде біздің жанымыз өлі. Жаны тірі адам, жанында иманы бар адам мына көрдің ба? Өлімнен ұят күші дейді. Мына сонда мына сөздің әрбір ненің мына құнын біледі, салмағын біледі. Қазір мысалы сол құнын салмаған болса нұрызлол деп айтуға ұялар еді да. Ой бұл Құдайдың сөзі ғой, мен неге оны айтамын деп. Ана телевизорда мына бір арсыздар бар, мына хабардан айтатын Назарбаев зияткерлік мектебі, арсыздар мектебі деген айтпас еді да. Олар жаны өлілерді міне біз осындай дәреже. Сондықтан ма жан деген тек қана бір мынау бір не сипатпен қарамыз, біздің ішіміздегі ақтығымыз ғой. Ақ біздің ішіміздегі сол ағарған нәрсе, соны бар бүкіл жүйеміз бәрі басқа. Сосын енді қара, қазір көбісінде енді мынау жан жоқ. Мына біздің қыздарымызда немізде. Себебі неге? Олар қалай болса жалаңаш жүреді, қалай болса жалаңбас жүреді, олар ауырмайды. Ауырмайды көзі, ауыру сезім жоғалып кеткен де. Сосын ал егер де соны киіндіріп мына орамал тартып қойсын не қылып жатқан болса, бірден ауыра бастайды, қорқып кетеді, қайтадан шешеді. Себебі неге? Ол жерге жан барады. Адамның жаны шәкәріміз айтқан ең ұлық жан. Өйткені біздің жанымызда ақыл, білім бар.
Ал енді ақыл білім жоғалды ма, біз ана жанымыз хайуандық жанға айналады. Міне жанның бір ерекшелігі сол. Яғни аруақ. Аруақ жаннан қалай жат болады. Міне көрдің бе, аруақтан кісі пайда болады. Қазір бүкіл өмірдің бәрі қызылдан сосын сары. Аруақ дегеніміз не, жан дегеніміз? Аруақ деген мына біздің мына іштегі 41 бізде періште қуат бар. Сосын сол 41-лік періштелік қуатқа енді оны тағы қосыла береді, қосымша қуаттар. Негізгі періштелік қуатымыз 41. Соның 45-кен тағы 4-теу түгелі. Ойлау, есту, көру сезімдері. Олар бөлек Алла Тағаланың беріледі. Сондай мына мен жанымыз қосылады. Осындай қуаттар қосылады да, солардың бәрі мен 47 сан Мұхаммед деп тұр ғой. 47 сан. Неге 47 санмен тұр? Ол болса осы аруақтың ең жоғарғы дәрежесі ғой. Сонан енді осының бәрі 7 қуатқа айналады. Фатиха анасы дейді ғой. Сонда ол аруақ деген барлық қуаттардың анасы ғой. Барлық қуаттың белгісі бар. Сол қызыл түстің ішінде шындықта тұрады. Оның ба, қазіргі бүкіл жер бетіндегі бар қуаттар қызылдан тарап жатқан жоқ па? Сол сияқты ол қайтадан қызылға айналады. Қызылға айналады да ол соның ішінде біздің істеген ісіміз де бар, оның ішінде біздің біліміміз де бар, оның ішінде біздің күнәміз де бар. Жоқ, аруақтың ішінде. Оның ішінде біздің күнәміз де бар, оның ішінде біздің барлық осы жинаған осы күш-қуатымыз бәрі соның ішінде тұр да. Міне аруақ деген сол. Енді осыдан енді сол аруақтан мынау аруақ бейнеленеді енді. Бейнеленеді. Егер де аруақ толық мына жанды болатын болса, басы бар, несі бар адамға айналады. Көрдің бе? Ол кез келген бейнеге енеді де өзің бейнең. Мысалы, қай жерде болсын, мен метафизик тұрғанда, сенің аруағың ол тұрған мынандай домалақ ізгүстік энергия ғой. Кез келген мысалы Меккеге барып, бірін өтсе, дәл сендей Айболат шыға келеді. Енді қарағанда жан немен болады? Жан көбінесе мына баспен байланысты. Есту, көру, ойлау, сезіммен байланысты. Жанда есту, көру, ойлау сезімі болады. Сондықтан біз не дейміз? Аруақтың басы көтеріледі дейді да. Аруақтан жан бөлініп шығады. Аруақтан жын бөлініп неден шығады? Аруақтан барып біздің періштелік қуатымыз шығады. Не көрдің? Осының бәрі аруақтан тарайды. Ол аруақтың ішінде отыр. Аруақтың ішінде тұр соның ядросы. Сондықтан біз мына енді ол аруақ деген не ол? Біз енді мына жанды бөлек ұғым десек, пестеліктің біз кісілігіміз ұғым десек, бізді шатасамыз да осылардың бәрі әруақтан тарайды. Алла Тағала сонда әруақ арқылы басқарады да. Әруақ деген Алланың бізді бейнелеп басқа бейнеде жаратқаны ол. Бүкіл бізді естіртті, көрдіді, жүргізді, барлық істерді істетті де қолымыздан. Қол деген не? Творец. Қол міне. Қол егерде біз енді тек қана бастан ғана не қылатын болса болмайды. Сонда біздің енді қолмен бас байланып тұр. Біздің мысалы, егер көп жиғанда қазір осы нелер көп, қарап отырсаң аяйсың да, жасынан қалам ұстаған, жасынан қазір әкім қыламыз, жасынан айналып тұр. Ол тек іштеме істемейді, ғана ақылы тек білім оқиды, кітап оқиды отырады да, қазір көп прокурор соттарымыз ақылдан болмаған. Неге? Өзбектерде ондай емес. Мына адамның ойлау қабілеті қолдың қимылымен байланысты, саусақтың. Сондықтан мына өзбектерде ана несін түсе, огородына кетті, бақшасына кетті, өрт көбейіп жатқан соң, біз бір жағынан жалқаумыз да, біз қызмет істесек, қолымызды қимылдатпауымыз керек, ол деген бір түрмеде отырған сияқты бір. Сондықтан мына қол қимылдаса, біздің ойлау қабілетіміз түзеледі. Сондықтан қазір қандай сен әкім бол, басқа бол, сен қол бір өнермен шұғылдануың керек. Әйел болсаң, сен мына істігің керек, әйелдігің болсаң керек, осылардың бәрі адам ойлау қабілетін неғады. Неге? Осыны сол сөйтеді да қолдан қуат береді. Сенің басыңда сол қол қуаттың аруақтың ішінде, сенің жаныңда, сенің аяғыңда бәрі сол аруақ қолдан тұрады. Міне қол деген творец. Творец деген Алланың өзіне ұқсасы жер бетінде. Қол арқылы басқарады. Неге? Сондықтан енді ол сенің қолың аруағың жүрекке дайыналады. Сенің аруағың көзге дайыналады. Сенің аруағың мысалы ертең періште болып адам болып келіп не қылады? Я сенің аруағың енді сол аруағынан шығады, сенің аруағың қайтадан өмірге кіреді. Біз аруақтан пайда боламыз. Айналып келгенде осы аруақтың өзі екі сипатты енді. Аруақ болады, аруақ болады. Міне сондықтан біз аруақ ол мына тәндік біздің немізбен жерден қайтадан өңделуден өтетін қуат. Көрдің ба? Ал енді аруақ деген ол тозақтан бәрін өтіп тазарған, ол арналған Алланың осы несіне жаны болады да. Сонда Мұхаммед пайғамбарым айтқан, жаным қолында болған Алла Тағаламен ант етейін деген. Қарашы, ғұламалық емес па? Жаным менің қолында болған Алланың. Сонда біздің неміз? Аруағымыз Алланың қолы. Мінекей,
Яғни ақ арғанды көрдің бе? Әруақ деген ақ болады, әруақ деген солып, мына қызылдан пайда болады. Мына осында екі сипаты бар. Рахмет. Құрметті көрермен, егер де сізде бір қызықты бір оқиғаларыңыз болса, әлде түс жаңағы аян көрген болсаңыз, хабарласуға болады. Осымен орай. Жалпы бұлдан емес, мына халыққа қазір бұл осы мына жүйені дамыту керек болса, қалай да бір халықтың енді сұрауларына жауап беріп өткен көп бір мына емшілік туралы, басқа туралы көрген туралы сұраулар көп та, сол сұрауларды жүйелеп шығарып отыру керек та. Әрі қарай оны бір түсіндіру мақсатында емес, соны қалай меңгеруге болады, қай жерден оқуға болады деген сияқты осындай бір сұрақтарды көтергеніміз дұрыс та. Келесі шақырыпты сондай қылармыз. Осымен қош жасайық. Сау саламат болыңыз.